Шығармамды жазып, сіздердің назарыңызға ұсынамын. Кеңес Одағы демонстрациясынан тікелей эфирдегі репортаж. Тілші қолына микрофон ұстап. Қызыл алаңынан баратын демонстрациясынан репортаж беріп жатырмын. Не болып жатқанын сіздердің назарыңызға ұсынамын. Алдағы қатарына «Красная Заря» мақта мата фабрикасының өкілдері қатты қадамдармен бара жатыр. Олардың қолына қызыл матадан жасалған маңдайша, «Американы қуып озамыз» деген ұраны жазылған. Жоспарымызда халық тұтынушыларға арналған өнімдерін 2 есеге үлкейтілу. Келесі сапта «Металлист» деген зауыттың сергек жұмысшылардың транспаранттарда алдағы жоспарымызда және өнімдік шығаратын күші іске қосамыз. Дұрыс тізілген қатарында зауыттың басты инженерді танып жатырмын. Онымен сұхбаттасайық, тіл табысайық. Саламатсыз ба? Мерекеңізбен құттықтаймыз. Телекөрермендерімізге бірнеше сөз айта бере аласыз ба? Әрине, құрметті жолдастар, партиямыздың жоспарлары бойынша келесі 5 жылдықта халқымыздың берекесін арттыру мақсатымыз және парасатымызды мойындадық. Мінсіз өндіріспен партиямыздың зауыттың басқарушыға берген сенімділікті дәлелдейміз. Ура, жолдастарымыз!